Шығармашылығына арналған әдеби оқуларымызды бастаймыз. Ақтайлақ би атамыз жайлы алдымен ақпараттарды естіп алайық. Соның ішінде ұлы жүзде Төле, кіші жүзде Қазыбек би, орта жүзде Қазыбек би, кіші жүзде Әйтеке би. Сол кісілердің ізін басушы Ақтайлақ Байқарауында артында қалған мұрасы аз емес. Ақтайлақ би шығармалары би өмір сүрген дәуірдегі халқымыздың болашаққа деген түсінігіне таныстырып, тұрмыс салттары мен дәстүрлеріне, өмір ағымына байланысты танымдық ерекшеліктер мен ой толғаулары жайлы жырларына толғайды. Достық жайында тасма жігіт, жақсы мен жаман адам жайында және де осыған ұқсас бірнеше ағайын туыстың арасындағы қарым-қатынас қасиеттер жайлы жырларына толғап жыр тегісін ағытады. Сұршылардың бірі болды. Баяғы қазақтың шешендік өнерін өлең толғаумен зерлеп, елінің ақылшы кемеңгері атанған Ақтайлақ би. Ақтайлақ би қартайып, ажал жеткен уақытында өмірінің соңғы күндерін өлеңмен өрнектеп өткізген ұлы ақын. Ол туралы, жас туралы толғау, Ақтайлақ қарт туралы терең мағыналы өлеңдері ие болады. Ақтайлақ би суырып салма ақын, жан-жақты өнер иесі ғана емес, ол мемлекеттік дәрежедегі ұлы қайраткер болып саналады. Себебі Ақтайлақ би өзінің шешендігі жорамалдары арқылы ел сеніміне кіріп, ең басы өз руластарымен кейінірек жағалай жұртқа төрелік айтқан ұлы ақын. Рахмет балалар. Қазір енді алдағы уақытта осы Ақтайлақ шығармашылығымен сусындайтын боламыз. Біздің бүгінгі әдеби оқуымыз үш кезеңнен өтеді. Бірінші інжу маржан кезеңі. Балалар Ақтайлақ би шығармаларын жатқа айтады. Келесі болмасам да ұқсап бақ кезеңі, онда балалар ақындық өнерлерін сынға салады. Үшіншісі шешендік білгірлік сайысы, онда Ақтайлақ бидің төрелік еткен түрлі шығармаларынан қойылған сұрақтар бойынша оқушылар жауап береді. Ең соңында біз Ақтайлақ бидің бата сұрау көрінісін көрсетіп, ары қарай балалардың баталарын алатын боламыз. Алдымен оқушыларымызды сахнаға бірге шақырып алайық барлығын. Інжу маржан бағамына қатысатын оқушылар 5-11 сыныптан барлығы ортаға шықсын. Келе беріңдер балалар. Тұрсын Ердәулет, Бекзат ұлы Бақдәулет, Ақап Ақнұр, Тұрсын Әлижан, Малғаждар Ақсезім, Жайын қызы Толқын, Ержан ұлы Жаннұр, Қабдылқалы Темірлан, Ықтисат Асылжан, Тұрсынғалиева Аяулым, Асқар қызы Айым, Төреғазы Жадыра, Төреғайсына Аяжан, Жидехан Дина, Төлебеков Мұхамеджан, Бегарыз, Қанатия Бибарыз, Үмітқазы Күміс, Жамболат қызы Ботагөз, Шаиқова Аружан, Қайынбаев Мирас, Көпжасар Еділ, Дәлелхан Балерке. Және де ақындыққа қатысатын Қанатия Айзере, жоғыларын менің шешімді ары қарай балалар жылжи береміз. Үшінші бағыт, қазір екінші бағыт пен ақындықтар бойынша балалар ортаға келе берейік. Шешендік білгірлік бағамы бойынша балалар тапсырмаларды алып кетесіңдер, ол қойсын бәрін бірақ шығып алайық. Енді бүгінгі бізде Ақтайлақ би әдеби оқулары кішкене өзгешелікпен өткен жатыр ғой. Алдында біз екі бағам бойынша алатынбыз, осы жолы біз шешендік білгірлік бағамын алдық. Ол жерде балалар әдеби шығармаларын оқиды, содан қойылған екі сұраққа жауап береді. Ол аралық бізде 8-11 сыныптың балалары ғана қатысады. Келесі бізде ақындар қазір Ақтайлақ биге арнауларын оқиды, одан кейін барып тапсырма берді. Енді үшеулеріңіз ақылдасып бір тапсырманы бере қойыңыздар, олар сол тапсырмаларын алып өлеңдерін шығаруға кете берсін. Қандай тапсырма бересіздер? Бірдей тапсырма берейік, әр баланың тақырыпты ашу әртүрлі. Туған жер, ауылың жайлы. Көп жетіп. Үйлек қаз қалқып ұшпаса, дәрия шалқар, көл жетіп. Ел жағалай қонбаса, бетегені бел жетіп. Болыға тіл болмаса, болады байтақ ел жетіп. Өздігінен білмесе, айтқан сөзге ермесе, білмеске айтқан сөз жетіп.
замандасы болмаса, өңкей жастың ішінде қария болар тез жетім. Қара қасты қыпшабел сылаңдаса алдынан, қайырылып жауап бермесе құр қараған көз жетім. Көргенсіз болса әйелі, еңбегі еш қызысы, өмір бойы ер жетім. Надан болса барғаны ішінде бұл арманы, наданға барған жақсы әйел білер болса ол жетім. Иесі бабын білмесе аяғына қан түсіп, болады бір жиынға қосылмаған ат жетім. Дүниеден өтсе данышпан сан жүйрікпен қағысқан, жинақта ешкім болмаса артында қалған сөз жетім. Керек қолымда да дәрмен жоқ жолым тайғақ. Дүниенің қызығы бітті қой деп, тағдырымда тапсыруға тұрмайма. Тағдыр бітсе, жақын кетіп тәнім қалар. Ел жұртың жиылады құрай қайма. Досқа мығып, дұшпаның көтеріліп, Алла жазған қар өрге қояр жайлап. Түбі терең, дүние бір қара су. Дүниеге қызықпа сонша бойлап. Жақсылық пен жамандық бәр алдыңда, бір денеңнен шығады сегіз айға. Жұмысыңда істеген береке жоқ, таймен шапқан балада ерсіз жайда. Дүниенің қарай қойшы жалғанына, кімді құдай жеткізер арманына. Баста ми, көздің нұры азайған соң, дүниені көніп тұрмыз азабына. Сайрадым жаз күнімде сандуғаштай, сұм өмір жылжып өтіп барады да. Өлік айтқан орта жүзге бұлбұл едім, сан сөзім алты алашқа тарады да. Қайғысыз, уайымсыз қайран жастық. Сол бір күн естейді көз алдымда. Не пайда өткен күн деп күрсінгенмен, жоқ болып жүрегім жанады да. Қош бол деп теріс қарап кете барды. Қайран 25, артына бір қарадым. Ілінбе жаманатқа, еріншек болма, елгезек бол, білімсіз босқа жатпа. Жақсысын ешкім білмейді, өз қолында барынды мақта. Алтыны болса әсерленбе, арынды сақта. Арамдықтан аулақ бол, адалдықты жақта. Береке бірлік іздесең, ең әуелі үй ішіңмен бол. Ынтымақта, қасқышпанға қарсы тұр. Мейлі, мылтығынды оқта. Қайырымды бол қарындасқа, өзі тимегенге ұрынба босқа. Біреуге босқа ұрынам деп, дұшпанға таба, күлкі болма досқа. Ағайынды әрекеттеме, мұзға бұзаулап жеріне тасқа. Ерек ескен ел азады, елбек істеген ер озады. Не айту керек бұдан басқа? Білімді адам сөз ұғады, білімсіз надан не ұғады? Айтып айтпай неменен, сөзіңді тыңдап ұқпағанда. Білерсің, балалықтың қадірін саналы болғанда білерсің. Ағайынның қадірін жалалы болғанда білерсің. Шын жақынның қадірін қаралы болғанда білерсің. Тасыр қаған атынды тағалы болғанда білерсің. Қолда барды қадірін бағалы болғанда білерсің. Бостандықтың қадірін жабылғанда білерсің. Қалтандағы ақшанды қағылғанда білерсің. Аяқ қолдың қадірін ақсағанда білерсің. 30 тістің қадірін қақсағанда білерсің. Ақ білектің қадірін әл кеткенде білерсің. Ақ бетіңнің қадірін қан кеткенде білерсің. Біреуден жаман ұл туса, мазақ қылып күлерсің. Өз балаң жаман болғанда басына түсіп білерсің. Жақсы елдің қадірін өлгеннен соң білерсің. Жақсы туыс қадірін көмгеннен соң білерсің. Жарық дүние қадірін көз кеткенде білерсің. Татулықтың қадірін дос кеткенде білерсің. Білген жерден ғибратты ал, білгеніңді сөйлеп қал. Өлгеннен соң не көріп, нені сөйлеп білерсің. Тасыма жігіт. Тасыма жігіт. Тасыма жігіт тасыма, тасыған жетер басына. Жаттанда жасын шығады, жатырқап жұрттан шошыма. Бәрін өзім білем деп, бекерге лағып жосыма. Үй менікі дейсіңдер, үй артында кісі бар, білгендерін осыма. Ителгідей томсарсан, кім жолайды қасына, күлме бекер досына. Жақсылыққа қуанып, жамандықтан жасыма. Жақсылық пен жамандық өмірінше тұрмайды бір кісінің басында. Анарға жарасар, қамқа торғын жапсаңыз, ақылды жанға жарасар, өкпегімге жарасар, қарындасқа жарасар, қарындастың ішінде кәдірлеске жарасар.
Қайырымды туыс бар болса, жағдайыңа жанасар. Қайырымсыз туыс кез болса, жақыныңмен ит болып таласар. Жақсы көршің бар болса, жағдайына жанасар. Жаман көршің бар болса, саусағын бүгіп санасар. Жақсы балаң бар болса, саралап белден санасар. Жаман балаң бар болса, қара жолдан адасар. Шебер адам артық дәулет, жаман әке жайын. Шебер адам қаласа, қар үстінде от жанар. Қопал адам қаласа, құрғақ отын су болар. Бай атанбақ мақсат па, артық дәулет бас жарар. Қайырсыз дәулет не керек? Сауынға жоқ санға бар. Қолда барды қомсынбай, дүние қуып сандалар. Бүгін бар дүние ертең жоқ, жан емес қой таңданар. Бас аманда мал түгел, білгеніңнің соны жөн болар. Жақсы туса баласы, әкесі жаман болса да, түйесі де бар. Жаман туса баласы, әкесі жақсы болса да, түйесінде итқа бар. Ақымақ деп айтамыз, желгенде жылқы жетпесе. Тозған елде кептесе, ер жігіт деп айтамыз, жауға тастап кетпесе. Жақсы әйел деп айтамыз, жаманда берін көп десе. Жарлы деп неге айтамыз, жабылы берін көп десе. Шерлі мұны тарқамас, көзінің жасын көп десе. Жақсы менен жаманды, жаманатпен жалғанды, қолмен ұстап көз көрер, саналы демін бітпесе. Асқар, асқар, асқартау, асқардан биік тау болмас. Балапан торғай басына шырқап ұшып қона алмас. Күзен қағып тұрбанып, бауырын тесіп өте алмас. Шымның басы жалтырмыз, оған ешкім жете алмас. Құздан құлай су ақса, өтіп одан кете алмас. Арқан байлап тас басып, табалдырық таба алмас. Құз жартасты қиялдап, аяқты басып шыға алмас. Әлилай болмай ел болмас, білилай болмай бел болмас. Шаңқан болмай қаз болмас, наурыз болмай жаз болмас. Тас тентекте ми болмас, хаш жүйрікте күй болмас. Хаш жақсыда кек болмас, хаш жаманда тек болмас. Жалғыз ағаш үй болмас, жалғыз жігіт үй болмас. Саранбайдан сұрасан, бәрін жоқ дер ұялмас. Кеселді туған кергеткен ел жұртына сия алмас. Кешеге жеке кер жалқау, лағниетсіз тіл алмас. Жақсы менен жаманнан айырып мәнін біле алмас. Көзі кетсе көк тұйғын, көлден үйрек іле алмас. Қолында жоқ жарқырап, оқалы киім кие алмас. Соқыр мұлқау болса да, іштен шыққан баласын ата-анасы қия алмас. Жана шыры жоқ болса, жәбірленген жазықсыз, көзінің жасын тия алмас. Собырдан бірлігі күшті азардық, сырлас болған Ақта жаман қар болар. Ақта жаман қар болар, құста жаман сар болар. Екі жақсы қосылса, айрылмастай пар болар. Екі жаман қосылса, кең дүние тар болар. Жаманға жақсы қосылса, жақсыға жаман ар болар. Ерлі байлы ұрысса, ішкен әсіз ар болар. Жақсылық жерде қорғайды шаршадым деп зарлама, болып сызға болдырып, шүрлап енді шарлама. Екі тілек ел сертінен, еңбегін кетпес саяға, екі тілек бір көңіл ер сертінен таяма. Нендей нәрсе сұраса, көңілді достан аяма. Қанша қасірет шексенде, досыңды бауырын тесіп өте алмас. Шының басы жалтырмыз, оған ешкім жете алмас. Құздан құлай суағып, өтіп одан кете алмас. Кете алмас. Жосыма, үй менікі дейсіңдер, үй артында кісі бар, білгендерін осыма. Ертең бірей толсарсан, кім жолайды қасына. Жақсылық жерде қалмайды, шаршадым деп зарлама, болымызға бұлдырып шиырлап енді шарлама. Еңбегін кетпес саяға, ел сертінен таяма. Екі тілек бір көңіл, дос еңбегін жояма. Нендей нәрсе сұраса, көңілді достан аяма. Қанша қасірет шексен де досыңды жатқа бояма. Сұм дүние сұмпай, топырақтан басқаға адамның көзі тояма. 80 жас аузымдағы тісімді алды, бір-бірлеп бойымдағы күшімді алды. Қызартып екі көзден су ағызып, көретін жұрт қатарды мүсінді алды. Бетіме кетпестегі бәжіміз алды, белімді бүкірейіп тіземді алды. Жағынан Құдай қосқан ен шайырып, көретін жұрт қатарды мүсінді алды. 80 жас осылайша тонаған соң өлмеген ажанды несі алды.
сауыт деп айтамыз, атылған оқ өтпесе. Арғымақ деп айтамыз, желгенде жылқы жетпесе. Ақылды деп айтамыз, тозған елді септесе. Ер жігіт деп айтамыз, жауға тастап кетпесе. Жақсы әйел деп айтамыз, жамандап ерін сөкпесе. Жарлы деп неге айтамыз, жамалып елі көптесе. Шерлі мұны тарқамас, көздің жасын төкпесе. Жақсы менен жаманды, жаман атпен жалғанды қолмен ұстап көз көрер, санаулы демін бітпесе. Көрген жақсы сөзге жат емес, ашашылық көп көрген, өзі тоймай мәде емес. Ақсұңқардың баласы, үлгілі туған ұл мен қыз, сіз деп айтар сен демес. Үлгісіз туған ұл мен қыз өз сөзінен басқаға қанша айтса да жөн демес. Бауырын тесіп өте алмас, шынның басы жылтырмыз, оған ешкім жете алмас. Құзда құлай суақса, өтіп одан кете алмас. Арқа байлап тас басып, табалдырық табалмас. Құз жартасты қиялап, аяқты басып шыға алмас. Әлелей болмай ел болмас, өлелей болмай бел болмас. Қараша тұрғай қаз болмас, әскер мемәз болмас. Наурыз болмай жаз болмас, жаңқал болмай боз болмас. Тас тентекте мұй болмас, қаш жүректе кек болмас. Қаш жақсыда кек болмас, қаш жаманда кек болмас. Жалғыз ағаш үй болмас, жалғыз жігіт үй болмас. Саранбайдан сұрасан, бәрін жоқ дей алмас. Кеселді туған керкеткен, ел жұртына сый алмас. Кешеге жеке кер жалқау, лағнетсіз тіле алмас. Біле алмас, көзі кетсе көқтығын, көлден үйрегіле алмас. Қолында жоқ жарқырап, оқалы киім ки алмас. Соқыр, молқау болса да, іштен шыққан баласын, ата-анасы қия алмас. Жанашыры жоқ болса, жәбірленген жазықсыз, көзінің жасын те алмас. Арғымақ байлап не керек? Арғымақ байлап не керек? Артынан жабы жеткен соң. Сары ала қылыш не керек? Мұқатып дұшпан кеткен соң. Ағайын туыс не керек? Андысып күні өткен соң. Сары ала қылыш не керек? Мұқатып дұшпан кеткен соң. Екі жаман қосылса, кем дүние тар болады. Жаманға жақсылық қосылса, жақсыға жаман ар болады. Неде байлы ұрышпа, ішкен нәрсе зар болады. Неде көрген қызығын тату өскен жар болады. Татуын кетсе, қолынан бір көрін зар болады. Көрін зар болады, қойда жаман орнынан, қыста жаман тор болады. Еттен егін шықпаса, елге келген той болады. Бәрін айтса, бірін айт, төртінші үйден айырылған, бұл дүниеде қор болады. Түнде жүріп адасқан, көксегені там болады. Сәйтті жүрген ашын, езгергені ан болады. Әділетті да болады. Өлмей тұғын адам жоқ, өзгермейтін заман жоқ. Халқына сөзім ұнаса, кім айтты деп сұраса, ақталар атта шал болады. Екі жаман қосылса, кең дүние тар болар. Жаманға жақсы қосылса, жақсыға жаман ар болар. Ерлі байлы ұрыста ішкен асы зар болар, татуын өскен жар болар. Татуын кетпес қолынан бір көргеннің қызығын, қойда жаман ор болар, құста жаман тор болар. Еккен егін шықпаса, елге келген сор болар. Қалқа бұшпаса, дәрия шалқар көздетіп, ел жағалай қонбаса, бетегелі бер жетім, ұлыға әділ болмаса, болады байтақ ел жетім. Өздігінен білмесе, айтқан сөзге ермесе, білмеске айтқан сөз жетім. Замандасы болмаса, өңте жастың ішінде, қария болар тез жетім. Көргенсіз болса, қара қасты қыпшақпен, исландаса алдынан, қайырып жауап бермесе, қой қараған көз жетім. Көргенсіз болса әйелі, еңбегі еш тұзы сор, өмір бойы ер жетім. Жаман болса барғаны, ішінде бол барманы. Наданға барған жақсы әйел, білер болсам бұл жетім. Ескі бабам білмесе, аяғына қан түсіп, ұлы дүбір жиынға қосылмаған ат жетім. Дүниеден өтсе данышпан, сан бүйрікпен қағысқан. Жинақта ешкім болмаса, артынан қалған ер жетім. Бұл дүниеде не жақсы, ашпай көрген жақсы, айтпай білген жақсы. Жақсы мен жаман арасын ойлап бақшы. Жақсы адам айтпай біледі, жаман адам нені сезеді. Тасыр қаған атыңды тағалы болғанда білерсің. Қолда бардың қадірін бағалы болғанда білерсің. Бостандықтың қадірін жабылғанда білерсің. Қалтаңдағы ақшанды қағылғанда білерсің.
Татулықтың қадірін дос кеткенде білерсін. Біреуден жаман ұл туса, мазақ қылып күлерсін. Өз балан жаман болғанда басына түсіп білерсін. Жақсы әйелдің қадірін өлгеннен соң білерсін. Жақсы туыс қадірін көмгеннен соң білерсін. Жарық дүние қадірін көз кеткенде білерсін. Білгендеріне ғибрат ал, білгеніңді сөйлеп қал. Өлгеннен соң не көріп, нені сөйлей білерсін. Алдама, ардақты досты қорлама. Досын үшін еңбек, сатпа еңбекті жалдама. Берекесіз тобырдан бірлігі күшті азаттық. Сырым білмес аққудан сырлас болған қаз артық. Айғайласқан ашудан сыпай айтқан сөз артық. Қайындағы кеуден қайғы тартқан таз артық. Берекес жетім менен жетірге көмектескен ел артық. Ел намысын ақтаған еңіреген ер артық. Еріксіз түскен еңістен өрмелеп шыққан өр артық. Батпағы көп көлдерден құлағы бар сай артық. Қамшыласқан шабаннан өзі жүрген тай артық. Ас болмайтын жасықтан бір жапырақ нан артық. Ақ күмбездей үйінен бір шыбындай жан артық. Алтын менен күмістен алтындағы мал артық. Жаманмен жолдас болғанна жалғыз жүрген өз артық. Болдырып, шира берді шарлама. Еңбегін кетпес заяға, ел сертіне таяма. Екі тілек бір көңіл, дос еңбегін жояма. Нендей нәрсе сұрасы, көңілді достан аяма. Қанша қасірет чексен де, досыңды жатқа бояма. Сұм дүние сымпайы, топырақтан басқаға, атамның көзі тояма. Тасыма жігіт. Тасыма жігіт, тасыған жетер басына. Жаттан да жақын шығады, жатырғап жаттан жосыма. Бәрін өзім білем деп, бекерге лағып жосыма. Үй менікі дейсіндер, үй артында кісі бар. Білгендерін осыма, ителгідей томсарсаң, кім жолайды қасына? Күлме бекер досына, жақсылыққа қуанып, жамандыққа жасыма. Жақсылық пен жамандық өмірінше тұрмайды бір кісінің басында. Қолымдағы түсімді алды, бір-бірлеп бойымдағы күшімді алды. Дейтін қып әзім салды, белімді бүкірейтіп тіземді алды. Кісідей арулайтын жалғыз салды. 80 жас осылайша тонаған соң, өлмеген ар жағында несі қалды. Қарындастың ішінде кәдірлеспей жарасар. Қайырымды туыс бар болса, бар жоғына қарасар. Қайырымсыз туыс кез болса, жақынмен ит боп таласар. Жақсы көршім бар болса, жағдайына жанасар. Жаман көршім бар болса, саусағын бүгіп санасар. Жақсы балам бар болса, сарылап белден санасар. Жаман балам бар болса, қара жолдан адасар. Үй менікі дейсіңдер, үй артында кісі бар, білгендерің осыма. Ителгідей томсарсаң, кім жолайды қасыңа? Күлме бекер досыңа, жақсылыққа қуанып, жамандыққа жасыма. Жақсылық пен жамандық өмірінше тұрмайды бір кісінің басында. Болғанда білесің, шын жақынның қадірін қаралы болғанда білесің. Денсаулықтың қадірін ауырғанда білесің. Аяқ қолдың қадірін ақсаған соң білесің. 30 тістің қадірін қасаған соң білесің. Тасыған жетер басына, жаттан да жақын шығады, жатырқап жаттан шошыма. Үй менік бәрін өзім білем деп, бекерге лағып жосыма. Үй менікі дейсіңдер, үйдің артында кісі бар, білгендерін осыма. Ителгідей томсарсан, кім жолайды қасына? Білгендер, кім жолайды қасына? Білерсің, шын жақынның қадірін қара болғанда білерсің. Тасып қылған атынды тағалы болғанда білерсің. Қолда бәрдің қадірін бағалы болғанда білерсің. Бостандықтың қадірін жабылғанда білерсің. Қалтаңдағы ақшанды қағылғанда білерсің. Алыста жүрген туысты сағынғанда білерсің. Денсаулықтың қадірін ауырғанда білерсің. Аяқ қолдың қадірін ақсағанда білерсің. 30 тістің қадірін қақсағанда білерсің. Ақ бетіңнің қадірін әл кеткен соң білерсің. Ақ білектің қадірін әл кеткен соң білерсің. Қара көздің қадірін нұр тайған соң білерсің. Қызыл тілдің қадірін ұлғайған соң білерсің. 25-тің қадірін жас кеткен соң білерсің. Татулықтың қадірін дос кеткен соң білерсің. Біреудің жаман ұл туса, мазақ қылып күлерсің. Өз балаң жаман болғанда басынан түсіп білерсің. Жақсы елдің қадірін өлгеннен соң білерсің. Жақсы туыс қадірін көмгеннен соң білерсің. Қара көздің
ғой. Жарық дүние қадірін нұр тайған соң білерсің. Білгендердің ғибрат ал, білген іште сөйлеп қал. Өлгеннен соң не көріп, нені сөйлеп білерсің. Әділ биі, мәңгі есте қаласыз сіз, өнегемен қайталанбас тұлға таңған елдің биі. Үш биіктің ұлы биі ақтайлағы, өз жерімнің көсемі асылнары. Мақтанамын мен осындай тұлғаменен, ғасырының атақтысы ақтайлағы. Аналық әр сөзінен бір үлгі аларлық. Өзі шешен, өзі ақын, өзі би. Ұлы тұлға даламның ақтайлық би. Жастайынан білгірлікпен би болған, жайылымда симай оның мал толған. Едіге қойған ұзын сонар мақалды, жауабын тауып би атанды. Үш биік деп мақтанам, дархан далам киесің. Ауылым алтын бесігім. Ауылым алтын бесігім, сенсің ғой менің жүрегім. Қуаныш шаттық сезімін сыйлаған маған жан едім. Бала кезден сенімен өсіп едім, өзім менен мақтанып жүріп едім. Ауылым жайлы дүрсін қағып жүрегім, әр қашанда мақтан етіп жүремін. Билет сияқты болып тұр. Маған 4 тентек шығармасы түсті. Бірінші сұрақ, 4 тентек әңгімесі не жайлы, басты мәселе не? Жалпы 4 тентек шығармасында байдың ауылына Ұлдауысты Құттыбайдың немересі Байғара бидің баласымын. Сізге сәлем берейін деп, өзіңізден үлгі насихатында болайын деп, өзіңізден баталайын деп келдім бала. Ұлдауысты Құттыбайдың адам есті немересі бар деп еді. Сол сен боларсың балам. Ел бастап бай болайын, көш бастап үлгейтейін деген екенсің. Онда балам, жолдастың жүзін алма, бірін ал. Бір жолдаспен жетерсің мұратқа. Жаманмен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа. Ол ұстаның қаққан қағындай етегіңді жандырады. Өгізді өрге салма, қанатыңды талдырады. Ақымақпен жолдас болсаң, пәлеге қалдырады. Балам, мен саған бір сұрақ қойайын, жауабын айта қойшы. Айтыңыз бала. Арзан не, қымбат не, алыс не, жақын не, тәтті не, қатты не, жаман не, жақсы не. Арзаныңыз өтірік, қымбатыңыз шындық, жаманыңыз қиянат, жақсыңыз адалдық, алысыңыз ұжбақ, жақыныңыз өлім, қаттыңыз жоқшылық, тәттіңіз бала. Балашын суға да түсеміз, отқа да түсеміз. Жауабыңа разымын балам. Қолыңды жай, ата берейін. Я, Арынбай, Құттыбай, Байғара бабаларым қолдасын. Балам, ата бабамның аруағы қолдасын. Екі жігіттің өтірік айтқаны өлгені. Беттеген бетіңнен қайтпа. Аллах. Енді қазір балалар алдыға қарай өзіміздің балаларымыздың батасын етейік. Батамен ел көгерер деген ұлы сөз бар. Бата алсақ біздің жолымыз ақ болады. Үлкендерден бата алу біздің қазақтың бір ғұрпына жатады, е? Балалардың батасына кезек берейік, соны тыңдап өтейік. Деніздерге алғыс батасын сынап, өмір жасын ұзақ болсын, жүрген жерің шуақ болсын. Құдай өзі қуат берсін, сарқылмайтын суат берсін. Бастарына қамғайғы келмесін, қойын қоштарын ақты болсын, ұрпақтарын бақытты болсын. Аллах. Той батасы тойға және тойға сойласын алға берген. Той тойға оласын, тойдан кедер қылмасын. Той тойға оласын, тойдан кедер қылмасын. Өлең жыры күндіздің ауыл аймақ жырғасын. Құтты болып қуаныш еш жамандық болмасын. Қыдыр дарып бақ қонып, Құдай өзі қолдасын.
Мен өз батамды осы халқыма берем. Болсын тойын торқалы, қуандырсын баршаны, көрген досың сүйенсін, көре алмаған күйенсін, берекелі тойыңа игі жақсы жиылсын. Дастарханға бата. Тұрсам бата берейін, үстем болсын мерейін, ықыласпен қол жайсан, ақ тілекті төгейін. Дастарханың мол болсын, абыройын зор болсын. Үйден әбір керегесін, бол қуаныш кермесін. Туған туыс жекжаттан жаманшылық көрмесін. Еліміз заман, жұртымыз тыныш болсын.